Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалығы. Тамыз конференциясы алғашқы рет ел президентінің қатысуымен өтті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2019-2020 оқу жылының қарсаңында өткізілген тамыз конференциясында ұстаздардың жалақысын көтеруді. Үш тілділікке жүйелеп өтіп, қазақ тіліне басымдық жасауды, білім сапасын көтеруді үкіметке жіті тапсырды. Тамыз конференциясындағы басты жаңалықтар мұғалімдер қауымының мерейін көтеріп тастады. Білім министрі болса, әліппені қайтаратынын, электронды түрде ұлттық бірыңғай тестіні тапсыруды енгізетінін айтты. Президенті қатысуымен өткен тамыз конференциясына жылда 500-ге жуық ұстаз жиналатын болса, биыл оның саны 2000-ді құрады. Толығырақ ұстаздар жиынына қатысып келген тілшіміз Әселім Қалкен баяндайды. Тәуелсіздік сарайына жиналған ұстаздар қауымы мерекелік шараға келгенде сәнденіп алған. Себебі биылғы тамыз конференциясына тұңғыш рет ел президенті қатысты. Сосында болар мұғалімдер сақадай сай. Бұл жолы жиынға қатысушылар саны 2000 адамды құрады. Еліміздің барлық өңірінен келген ұстаздар мемлекет басшысынан бір жаңалықты күткені байқалады. Қасым Жомарт Тоқаев ең алдымен ұстаздардың ұсыныстары мен өтініштерін тыңдап алып, сөз алды. Президент білім саласында шешілмей жатқан проблемаларды тізбектеп, үкіметке тиісті тапсырмасын берді. Мәселе мектептердегі орын тапшылығы. Бүгінде қазақстандық оқушылар үш ауысымда оқуға мәжбүр болып отыр. Из 7014 действующих общеобразовательных школ 128 являются трехсменными и 31 аварийными. В 2019-2020 годах за счет республиканского бюджета предусмотрено строительство 35 школ для ликвидации трехсменного обучения и 7 школ взамен аварийных. Алматы облысы үш ауысымда мектептер саны бойынша алдын қатарда тұр. Өңірде 50 мектеп осындай жағдайда білім беруде. Ал ел астанасында биыл 7 мектеп үш ауысымда сабақ бастамақ. Президент көтерген тағы бір мәселе мемлекеттік тілдің жағдайы болды. Тоқаев мектеп табалдырған енді аттаған балаға ең алдымен ана тілінде білім беруге басымдық жасауды тапсырды. Ал үш тілділікке жүйелеп көшу керек деді. Сөйтіп ағылшын тілінде оқытуға 3-5 сыныптарда көшсе де болады деген ойын айтты. Әр халықтың ана тілі білімнің кілті, дейді академик Ахмет Жұбанов. Бұл сөз біз үшін негізгі ұстанымға айналуы тиіс. Үш тілді жүйеге көшу, оқытушылар мен білім беру бағдарламаларының дайындығына қарай жүзеге асады. Ағылшын тілін оқытуды 2-3 сыныптан немесе ата-аналардың қалауына қарай 5-ші сыныптан бастау орынды әрі тиімді болады деп санаймын. Ал жоғары сыныптарда жаратылыстану техникалық пәндерді мектептердің дайындығына қарай жүргізу қажет. Ұстаздар қауым үшін басты жаңалық алдағы 4 жылда жалақылары 2 есеге өсетін болды. Мемлекет басшысы бұған дейін 500 педагогтың жалақысын көтергенімізбен әлі де болса мұғалімдер төменгі жалақы алатындар қатарында қалып отыр деді. Осы орайда Тоқаев мұғалімдердің айлығын көтеруді тапсырды. При этом заработная плата остается одной из низких и составляет всего лишь 65% от средней заработной платы по экономике. С этим, конечно, мы мириться не будем. Поэтому поручаю правительству в целях привлечения квалифицированных кадров в систему образования и повышения статуса педагогов увеличить заработную плату учителей в 2 раза в течение 4 лет. В 2 раза в течение 4 лет. Полагаю, что принятие закона и указанных мер приведет к существенным изменениям в жизни учителей. Білім саласының тізгініне алғанына көп болмаған министр Асхат Аймағамбетовтің де ұсыныстары бар. Жаңа министр Қазақстан мектептеріне сағындырған әліппені қайтарамын деген таудай уәдесін берді. Әліппе мәселесін көптен бері біздің ұстаздар болсын, ата-аналар болсын көтеріп жүр. Бұл мәселе өте маңызды. Біз әліппені қайтару керек деп есептейміз. Ол 2021 жылы өздеріңізге жақсы таныс қазақ тіліне бейімделген Ахмет Байтұрсыновтың әдістемесі негізінде енгізілетін болады. Біз қазіргі уақытта осы жұмысты жүргізіп жатырмыз.
Сондай-ақ министр болашақта ауыр кітап арқалап шаршаған оқушылардың мәселесін электронды оқулық енгізу арқылы шешеміз деген жаңалығын алға тартты. Ал алдағы уақытта қазақстандық түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуді электронды форматта тапсыратын болады. Аймағамбетовтің айтуынша ұбыты барысында телефон алып кіріп, балды өз білімімен емес, көмекші құралдың көмегімен жинау фактілері орын алуда. Сондықтан министрлік ұбыты тапсыру жүйесін біртіндеп электронды форматқа көшірмек. Педагогтар қауымы өз тарапынан ағылшын тілінде оқытуға асықпай көшуді қолдап отыр. Елдің көкейінде жүрген өте үлкен мәселе деп ойлаймын. Барлық елдің ата-ананың да, мұғалімнің де, педагог қауымның да, соның ішінде менің де, мен өте бүгін қуанып отырмын, себебі бала әуелі ана тілмен, әліппемен, жаңағы ана тілмен сусындап барып, өзінің ана тілінде таза сөйлеп, қанық болып барып, сауатын ашып барып, 5-ші сыныптан оқыса да, тілге деген машығы адамның сол кезде де сөнбейді деп ойлаймын. Сонда 5-ші сыныптан бастап оқытуға мен келісемін, құптаймын. Тамыз конференциясының соңы бейне бір тойға айналды десек болады. Жан-жақтан жиналған ұстаздар жаңа министрмен фотоға түсіп, селфи жасап жібермей қойды. Министрді сұхбат алуға күтіп тұрған журналистер қауымы Аймағамбетовті топтың ішінен күшпен шығарып алуға мәжбүр болдық. Освободите меня! Освободите меня! Ждем! Полтора часа ждем уже! Асилым Калкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Ақыргек телеарнасы, Елордадан. Қазір еліміздің барлық аумағында жолда қабылдау акциясы өтіп жатыр. Аталған акция аясында полиция қызметінің басшылары кеңселерінен көшеге шығып, қала тұрғындарын талап тілектеріне, арыз шағымдарына қанығат. Осы жолғы жолда қабылдауға Батыс Қазақстан облысының полиция департаментінің бастығы генерал Мақсұтхан Аблазимовтың өзі бастап шығып, шаһарлардың уәжіне құлақ түріп, жолаушыларды қандай жағдайлар мазалап жүргенін сұрап білді. Акция барысы туралы толығырақ әріптесім Айнұр Төлеуғалиқызы баяндап берсін. Жолда қабылдау акциясының ұйымдастырылып отырғаны бүгін бірінші рет емес. Бұған дейінде сан мәрте өткізіліп, тұрғындарды жолда толғандырып жүрген сауалдарға көз жеткізген құзырлы орган өкілдері енді мұндай қарапайым халыққа қол жетімді шараларды жиі өткізіп тұруға бекінген. Құқық қорғаушылар бұл жолда адам көп шоғырланатын темір жол бекеті маңын таңдапты. Ішкі істер органы бастығымен жиі жолығудың сәті түсе бермейтінін білетін тұрғындар өтініш шағымдарын айтып сауалдарына жауап алды. Мен негізі өзім полиция қатарына қосылып жүрген. Сол қатарға қосылу үшін қандай мен құжаттар керегін, қандай образование бәрі керегін білгім келіп жүрген еді. Сол сұрақпен келіп. Жалпы естіміз ба осындай акциялардың болатын? Жалпы естіміз ғой, жалпы естіміз, иә, неден. Новостидан көреміз ғой болып жатқанын. Бірақ енді бүгін солай сәті түсіп қалды. Таң сәрісінен басталған шараға халық көп жиналды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы генерал Мақсұтхан Аблазимовтың айтуынша, өңір тұрғындарын көп жағдайда мал ұрлығы алаңдатады. Бүгінде аталған факті бойынша қылмыстың ашылуы 75.6% құраса, облыс бойынша заң бұзушылық 2.6%-ға төмендеп отыр. Мал ұрлығы бойынша олардың қалай тергеліп жатырғаны, қандай шаралар қабылданып жатырғаны, сол бойынша мәселелер көп. Келіп осындай сұрақтар туындайды. Және де мынау біздің қызметіміз жөнінде осы қызметке жұмысқа қалай кіруге болады, қандай құжаттар керек екен, қандай тәртібі бар, сондай сұрақтар болып жатады. Қала ішіндегі бағдаршамдардың жиестен шығуы, жолда кесек көлденеңнен өтетін жаяу жүргіншілердің мәселесі де шет қалмады. Тұрғындар тарапынан осы кезге дейін туындаған 2000 үстіндегі сауал мен ұсыныс нәтижесінде бірнеше орынға су жаңа бағдаршамдар мен жолдан өту жолағы орналастырылған. Например, жүргізушілердің тарапынан бір жол қозғалысы талаптарын сақтамауынан жылдамдық арттыру осы себептерден болып тұр жол көлік оқиғалары. Енді біздің тарапымыздан жол апаттарының алдын алу барысында жұмыстар жүргізілуде. 8-ші мектеп маңы мен Махамбет Өтемісов және Жәңгір хан көшелеріне жаңа бағдаршамдар қойылды. Олар тұрғындар үшін өте қолайлы, өйткені мүмкіндігі шектеулі жандар үшін де қызмет көрсетуге қауқарлы. Мұндай шара жылына бірнеше мәрте өткізіледі. Игі іске мұрындық болғандар осындай алдын алу шаралары келеңсіздіктерді азайтуға себеп боларына сенімді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Өңіріміздің екі азаматы дизель отынын заңсыз алу, сақтау және сатумен айналысқаны үшін істі болды. Бұл жөнінде Батыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің мамандары мәлімдеді. Аталған тұлғалар отынды жеке үйдің ауласында сақтап келген. Тергеу кезінде жеке сектор ауласынан отынды төгуге және сақтауға арналған резервуар.
сонымен бірге сорғы құрылғы болған. Нөмірі екінші Бәйтерек аудандық сотының үкімімен аталған азаматтар кінәлі деп танылды. Сонымен қатар, биылғы жылдың сәуір айында аталған аталмыш сала мамандары шаған авто өткізу пунктіндегі шекара қызметімен бірлесіп, құны 4 миллион теңге болатын 29 мың литр мөлшеріндегі АИ-92 маркалы бензинді заңсыз тасымалдағаны жанармай машинасын ұстады. Көлік жүргізушісінен Ресей Федерациясына жанармай сатуға рұқсат берілетін жалған құжаттар тәркіленген. Приговором суда района Бәйтерек. Бәйтерек аудандық сотының 12 шілдедегі үкімімен К есімді азамат Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 197 бабының 3-ші бөлімімен кінәлі деп танылып, оған мүлкін тәркілеусіз 1,5 жылға бас бостандығын шектеу жазасы кесілді. 18 тамыз ТДК 42 телеарнасы тарихындағы айтулы күн. Осыдан тура 21 жыл бұрын, яғни 1998 жылдың 18 тамызында ТДК 42 телеарнасы құрылып, Ақжайық өңіріне алғаш эфир таратты. Осы уақыт аралығында телеарна саясы экономикалық әлеуметтік тақырыптардан бастап, елдегі өңірдегі ең көкейкесті мәселелерді көтеріп, өз аудиториясын кеңейтті. 21 жылда 100 мыңдаған жаңалықтарының жаршысы мен игі бастамаларының куәсі бола білген телеарна бүгінде жас буын өкілдерінің журналистік мектебіне айналып жемісті еңбек атқарып келеді. Арна тілшісі Ақбота Болатқызы арнаның өткеніне көз салып, бүгініне үңіліп көрді. Көгілдір экран артында отырған көрермен кадр сыртында қайнаған жұмыс барын біле бермейді. Таңның атысы мен күннің батысы ТДК 42 телеарнасы көрермен қауымға сапалы әрі сарапталған ақпаратты беруге тырысады. Біз үшін бұл қалыпты үдеріс. 21 жыл ішінде ТДК 42 телеарнасы жаңалықтың жаршысы, халықтың тілі мен үні бола отырып, қоғамда болып жатқан әртүрлі жағдайларды жедел жеткізетін ақпарат құралына айналды. Осы аралықта арна айнасына айналған жаңалықтар топтамасында мыңдаған жаңалық халыққа таратылып, байтақ аймақты ақпараттандырды. Тұрғындар шағымына тілшілердің араласуымен шаһарда ауызсу, тұрғын үй, көгілдір отын, тас жол сынды шешімін таппай тұрған түйткілді мәселелердің бәрінің болғанымен бір қатарының бойына қан жүгірді, биліктің құлағына ілінді. Мерекелік күнге қарамастан ТДК 42 телеарнасында күнделікті қарбаласқа толы жұмыс. Сонау 1998 жылдан бері жаңалық тізгінінде болған белгілі танымал жүргізуші Роман Капняев қазірдің өзінде жаңалықтар топтамасына кезекті мәтінін жазу үстінде. Біз оңтайлы сәтті пайдаланып танымал жүргізушімен тілдессек. Роман мырза, сіз жаңалықтар тізгінінде жаңалықтар топтамасында көп жылдан бері жұмыс атқарып келесіз. Осы уақыт аралығында басыңыздан өткен қызықты сәттеріңізбен бөлісіп өтсеңіз. Трудно поверить, но вот прошел 21 год, мы... Журналист мамандығы қиындығы мен қызығы мол, жан-жақты білімділікті талап ететін жауапты сала. Қызықты сәттердің бірін еске түсірсем, жұмыс барысы аясында ат спорты мектебіне түсірілім жасағанбыз. Репортаждың шынайылығын арттыру үшін ат үстіне стендап жасауды жөн көрдім. Стендап аяқталғаннан соң ат кенет арыққа көнбей, асауланып, бір шақырым жерге дейін жүгіріп кетті. Аман-сау қайтып келдік. Осы сәттен ат үстінде отыруды үйрендім. Жаңалықты жедел жеткізіп, нақты ақпарат таратуға басымдық берген арнаға артылар жоқ. Қашанда ор. Тәулікте болған хабарды уақытылы таратудан бөлек, саясат, экономика, технология, мәдениет, инновация саласына арналған ақпараттық танымдық бағдарламалар легі қалың көрерменге жол тартып келеді. Мәселен, шындықпен бетпе-бет, айтарым бар, арайлы таң, цифрлық Қазақстан сынды жанрдағы түрлі бағдарламаларды көпшілік жылы қабылдады. Ел алдына шығатын эфирдегі тілшілер мен дикторлардан өзге кадрдан тыс қалатын қаншама қызметкерлер бар. Олар операторлар, видеоинженерлер, редакторлар, режиссерлер, жарық берушілер мен көлік жүргізушілер. Бәрінің еңбегі бір ғана патша көңілді көрерменнің игілігі үшін. Ищите наши страницы в Инстаграме, ВКонтакте и на YouTube канале. Всего вам доброго. Ал енді құрметті көрермендер, құрметті әріптестер, баршаңызды мына ТДК туған күнімен құттықтаймын. Шығармашылық табыс, бар жақсылықтар тілеймін. Ойлаған армандарыңызға жетіңіз. Ойлағандарымыздың сәттілік болсын. 2012 жылдан бастап арна Отау ТВ спутниктік теледидар желісінде эфирге шығып, 2013 жылғы желтоқсаннан бастап сандық хабар таратуға көшті. Елордасы Нұр-Сұлтан қаласында жеке тілшілер бөлімшесі жұмыс істейді. 21 жылдық тарих бар телеарнаның ақпараттық кеңістіктен ойып алған өзіндік орны, болашаққа зор сеніммен қадам басқан даңғыл жолы бар. Әр отауда
ТДК 42 телеарнасы қосулы болсын. Ақбота Болатқызы Нұрлан Кунашев, Мирболат Жақпаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Улам жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Новости столицы. Увеличение грантов может стать миной замедленного действия. Такое заявление сделал президент Токаев на августовском совещании педагогов столицы. Впервые на таком совещании участвует сам глава государства. Также президент поручил педагогам воспитывать оптимистов и трудолюбивых граждан. А английский разрешил вводить в 5 классе, как это было раньше. Учителям же обещали повысить зарплаты в 2 раза, правда, на это уйдет 4 года. Как известно, в Казахстане жители сел иногда режут последнюю корову только для того, чтобы оплатить хотя бы год обучения отпрыска в ВУЗе. Причем ВУЗы каждый год повышают стоимость, при этом качество не растет. ВУЗ не тратит денег на оборудование. Вся надежда на гранты, но баллы по ЕНТ для получения этих грантов тоже все время повышаются. В итоге лишь малая часть абитуриентов могут получить гранты. Труднее всего инвалидам и сиротам. Да, для них предусмотрены гранты, но всего лишь 1% из всей массы. Лидер нации поручил увеличить гранты. Президент Токаев сегодня выразил свою точку зрения на этот счет. Без повышения качества учебного процесса, последовательное увеличение образовательных грантов из блага может превратиться в мину замедленного действия. Поэтому в погоне за обеспечением доступности высшего образования нельзя допустить его девальвации. Президент упомянул образование Европы. Как известно, в этих странах самое лучшее образование. При этом Токаев отметил важность экологичного сознания. Нужно культивировать культуру бытовой чистоты, гигиены, как это делается в странах Северной Европы, отметил он. Но самое интересное, глава государства поручил воспитывать оптимистов. По его словам, выпускники школ должны быть готовы к жизненным трудностям. По данным психологов, оптимисты действительно лучше приспособлены к жизни. Они даже живут больше пессимистов. Наша общая задача – это воспитание нового поколения оптимистов, обладающих твердой волей к преодолению жизненных неурядиц. По-другому никак нельзя, ведь жизнь прожить – не поле перейти, как известно. Также президент Токаев призвал учителей воспитывать в детях трудолюбие. Именно в воспитании трудолюбивой нации заключается фундаментальная задача наших педагогов, заметил он. Для сравнения, в европейских школах пытаются воспитывать в детях творческое начало и нестандартное мышление. Для того, чтобы дети больше думали головой и зарабатывали деньги, нежели работали руками. Но, как известно, для Казахстана сейчас не хватает технических специалистов. Тем более такие специалисты, благодаря своим навыкам, всегда могут найти себе кусок хлеба. Новое поколение должно быть воспитано на идеях и ценностях трудолюбия. Именно трудолюбия. Наши дети должны хорошо понимать, что без трудолюбия они в сложнейших условиях грядущей эпохи окажутся просто неконкурентоспособными. Кстати, Токаев сделал заявление по изучению английского. Президент назвал приемлемым изучать английский с 5 класса. Хотя до этого сообщалось, что школьники будут изучать языки с ранних классов. Ведь с 5 класса дети учились английскому и раньше. И по окончании школы мало кто хорошо говорил на иностранном. А вот в турецко-казахских лицеях, где дети учили предметы на английском, был хороший результат. И их выпускники поступали в хорошие вузы и находили высокооплачиваемую работу благодаря языку. Но в Казахстане родители воспротивились реформам. Видимо, поэтому глава государства разрешил не спешить с этим вопросом. Изучение английского языка можно начать со 2-3 классов, либо при согласии родителей с 5 класса. Считаю это уместным и рациональным. А министр Аймагамбетов напомнил, что школьникам разрешат не носить учебники. По его словам, у родителей и детей есть выбор. Ученики могут носить учебники в школу, либо оставлять их там, используя при этом электронные версии книг. Сейчас же малыши-первоклашки таскают на себя огромные портфели, из-за чего масса детей болеет сколиозом и искривлением позвоночника. В текущем году министерством будет реализован проект «Легкий портфель». Мы уже недавно говорили об этом. Мы дали выбор родителям. Учащиеся, например, могут оставлять свои бумажные учебники в классе, в школе, и дома могут заниматься по электронным учебникам, если у них есть такое желание.
Обобщая совещание, президент Токаев поручил МОН приспосабливаться к новым реалиям. Кстати, мало-помалу от общепринятых стандартов образования отказывается вышеупомянутой Европе. Школы Норвегии предлагают развивать в детях прежде всего креативность, поэтому на смену классическим предметам приходят такие дисциплины, как ведение домашнего хозяйства и налогообложение. Впрочем, у нас тоже будут новые предметы. Среди них предпринимательство. Ведь наши детки после школы не знают, как заниматься бизнесом, а в Германии старшеклассникам дают льготные кредиты, и они реально практикуются. Новые предметы. Уже в этом учебном году будут внедрены новые предметы основы предпринимательства и бизнеса, графика и проектирование по выбору учащихся. А впереди планеты всей по образованию Финляндия. У них идут в школу с 7 лет. Там нет домашних заданий, экзаменов и школьной формы, а вместо парт мягкие пуфики. Там даже хотят отменить многие предметы, как химию и физику. Учителя при этом зарабатывают несколько тысяч евро в месяц. У нас тоже предлагалось позаимствовать финские реформы, но эти предложения так и остались разговорами. По мнению наших чиновников от образования, в Европе детям дают свободу, но это спорный вопрос. Поэтому наши дети зубрят химию и физику, хотя в жизни многих из них они даже не пригодятся. Впрочем, детям об этом знать не обязательно. Бауржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Новости региона. Уникальный случай. Женщина в Уральске родила близнецов с разницей в 2,5 месяца. И такой случай произошел впервые в Казахстане. Медики рассказали, что у 29-летней Лилии Коноваловой есть анатомическая особенность. У нее две матки. Зачаты дети были в один день, но родились в разное время – весной и летом. Роман Копняев расскажет подробнее. 29-летняя Лилия Коновалова рассказала, что ее первая беременность прошла совершенно обычно. Она родила дочку, которой уже 7 лет. Но вторая беременность проходила тяжело. К тому же врачи выявили, что у женщины две матки. Самое страшное было, когда начались сами роды. Я боялась, что они... срок 25 недель – это совсем маленький срок. То есть как мама, у меня есть еще старшая дочь, как мама я понимала, что это дети как бы... Вероятность их выживания была нулю равна. Но роды прошли единичные, мальчик остался. Девочку сразу в реанимацию. Заместитель директора областного перинатального центра отметил, что их специалисты проявили себя с самой лучшей стороны. 1 на 50 миллионов родов такой случай. Но тем более у нас уникально тем, что мы удалось нам родить и выходить двоих. Мальчик по имени Максим появился на свет 9 августа, через 2 месяца и 16 дней после появления своей сестры Лии. Через 2 месяца и 16 дней у девочки появился братик. Женщина родила путем кесарево сечения мальчика с весом 2900 грамм. Это было 9 августа. Ребенок находился вместе с мамой. Проблем у ребенка не было. На 5-е сутки после выписки женщины перевели в отделение патологии, так как здесь находилась сестра. В данный момент мальчик весит 2810. Оба ребенка, получается, сейчас идут на одинаковом весе. Девочка лечения уже никакого не получает, только кормится. Женщина уже прикладывает к груди тоже свою дочь. Пытаются они уже сосать. Сейчас счастливая мама готовится к выписке. Теперь у них с мужем есть 3 детей. Детская реанимация вообще сотворила чудо. То есть 850 грамм, мой ребенок 3 килограмма. И ОПН, благодаря ОПН мы... Медики отметили, что некоторое время мама и ее малыши будут наблюдаться по месту жительства. Роман Копняев, Айбулат Джигепар, Александр Грабарев, ТДК-42. Двое лиц в Западно-Казахстанской области занимались незаконным приобретением, хранением и реализацией дизельного топлива. Об этом сообщают специалисты Департамента экономических расследований. Горючее они хранили во дворе частного дома, где имелась емкость для слива и хранения топлива, а также насос для перекачки. Приговором суда номер 2 района Байтерек граждане были признаны виновными. Кроме этого, в апреле текущего года сотрудниками того же ведомства совместно с пограничной службой на автомобильном пункте пропуска «Шаган-авто» был задержан бензовоз, водитель которого незаконно перевозил 29 тысяч литров бензина марки АИ-92 на сумму почти 4 миллиона тенге. У водителя также изъяты фиктивные документы, разрешающие реализовать топливо на территории России. Приговором суда района Байтерек Западно-Казахстанской области от 12 июля гражданин К.
признан виновным в совершении преступления, предусмотренного статьей 197, часть 3 Уголовного кодекса Республики Казахстан с назначением наказания в виде ограничения свободы сроком на 1 год 6 месяцев без конфискации имущества. Трагедия в центре города. Возле дома 54/2 по улице Маметовой был обнаружен труп пожилого мужчины. Как отметили очевидцы, 90-летний пенсионер проживал на третьем этаже многоэтажного дома. Полиция будет выяснять, почему он выпал с балкона. По данному факту начато досудебное расследование. Вывалился дедушка с балкона. 90 лет ему, вот как справились дети. Так хорошо о нем заботились. Дочери еще в четырехкомнатной квартире. Знали вообще, что? Ну, хороший дедушка, веселый такой, жизнерадостный был. Не знаю, что его побудило. 7,5 тысяч дней непрерывного вещания. Телеканалу ТДК-42 исполняется 21 год. За время существования в эфир вышли десятки тысяч передач. Корреспонденты телеканала освещали все события, происходящие в городе и в республике, стараясь первыми донести информацию до телезрителя. Давайте посмотрим, как это было. Телеканал ТДК-42 начал вещать в уже далеком 1998 году. Смелая идея открыть его принадлежала двум людям – режиссеру Розе Кабашевой и крупному предпринимателю Серику Мергалиеву. Первые массивные камеры, записывающие устройства в 90-е, были единственным средством обработки большого потока информации. Выпуск новостей в контенте на ТДК стал первой и основной информационной программой. Команда новостников и днем, и ночью снимала и сообщала уральцам обо всем, что происходило в городе. От культурно-массовых мероприятий до запутанных криминальных историй. Постепенно на телеканале появились и другие программы. Программа, раскрывающая таланты «Мой миллион». Участвуя в ней, уральцы могли продемонстрировать свое уникальное творчество. «Темная сторона», из которой зрители могли узнать подробности запутанных криминальных историй. Всеми любимый народно-юмористический 42-й размер. Все это стало визитной карточкой телеканала. Сегодня ТДК-42 представляет ряд развлекательных, социальных, общественно-политических программ. Это ставшая брендом телеканала программа «На чистоту», где в разговоре тет-а-тет ведущий может напрямую задать все интересующие вопросы первым руководителям госучреждений. Социальное ток-шоу «Давайте обсудим», где ряд гостей принимают участие в обсуждении важных проблем общественности. Анализ событий за неделю, факты, выводы и прогнозы озвучивают Олег Великий и Жандос Хамза в информационно-аналитической программе «Итоги недели». Украсит выходные всеми полюбившееся семейное шоу «Быстрые ползунки». Уже 12 лет ТДК-42 активно освещает политические и культурные события столицы Казахстана. В городе Нур-Султан работает отдельный корреспондентский пункт телеканала. Вместе мы составляем большую команду, каждый сотрудник которой является связующим звеном. Привлечь внимание телезрителей с каждым годом все труднее. Нам удается это. Уральские телезрители, я знаю, смотрят ТДК-42, постоянно к нам обращаются. И я думаю, что в 21 год мы еще будем продолжать радовать людей нашими эфирами, искать хорошие новости и радовать вас, телезрителей. Освещая события конфликтного общества, телеканалу практически ежедневно приходится отстаивать объективность, выдаваемой в эфир информации. Прежде чем текст готовых репортажей попадет на стол ведущего, он проходит большую обработку, за которой стоит целая команда людей. Как правило, большая часть людей, без которых невозможен выход в эфир, остается за кадром. Режиссер, звукорежиссер, операторы, видеоинженеры. Именно от них зависит, каким будет готовый продукт. Сегодня работу телеканала можно увидеть не только в телевизионном эфире, но и в сети интернет. Активно действует сайт ТДК-42. ВКонтакте, Фейсбуке, Инстаграме. В ленте этих социальных сетей можно узнать обо всем, что происходит вокруг. Где бы мы ни были, главное для нас – любовь зрителей. На вашего канала ухожу, я смотрю, потому что интересные новости. Ну, то есть новости нашего города. Если ты хочешь что-то по-уральски узнать, и в интернете я тоже стараюсь зайти на ваш сайт ТДК-42. Хороший ТДК-42. Интересные очень новости. Такие обзорные. Вы полностью даете как бы обзор. Следим, смотрим. Даже подписаны в Инстаграме на вас. Хотел поздравить ваш телеканал с днем рождения. Пожелать процветания, всего наилучшего, успехов на вашем поприще. Останавливаться на достигнутом – табу для телевизионщиков. На будущее у телеканала большие планы. Главное, чтобы зритель всегда был рядом. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК-42.
Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.